Тараз шахарында кішкентай ханзада мен ханшайым балалар байқауы өтті. Бұл ұйымдастырылмас алдын 17 ақпан күні 18 жұптан алдын ала 8 жұп ақтық мәреге іріктелініп алынған. Іс-шара барысында 9-11 жас аралығындағы балалар 4 кезең бойынша сайысқа түсті. Мақсат жас дарындылар мен таланттыларды анықтау. Сондай-ақ олардың шығармашылық, эстетикалық қабілеттерін шыңдауда қолдау және қолдау жасау көзделіп отыр. Әр қайсының өнері өз қырынан ерекше болғандықтан қазылар алқасына жеңімпаз жұпты анықтау оңайға соққан жоқ. Осымен бірнеше жыл қатарынан дәстүрлі түрде ұйымдастырылып жатқан. Бұл сайыста жүлделі орындарды қанжығасына байлағандарға түрлі бағалы сыйлықтар табыс етілді. Мәселен, теледидар, дыбыстық ұлғайтқыш құрылғылары, ынталандыру сыйлықтары және дипломдармен марапатталды. Бұл байқау балалардың шығармашылық және эстетикалық қабілеттілігінің дамуына қолдау жасау, жаңа есімдер мен таланттар ашу, жас буынның сұлулық, адамгершілік, инабаттылық қасиеттерін қалыптастыруына ықпал ету мақсатында өткізіліп отыр. Деген номинациялармен барлығы сыйлықсыз кетпейді, еш бала сыйлықсыз кетпейді. Бұл қалалық деңгейде өткізіліп отыр. Біз қалалық мәдениет үйіміз, сондықтан біз қалалық деңгейде өткізіп отырмыз.